Ассалаумағалейкум. Ресей түк соғыса алмайды. Екінші бөлім. Бірінші бөлімді көрмесеңіздер, алдымен соны қарап алыңыздар. Төменде сілтемесі болады. Бүгін жалғастырамыз. Маған біраз адамдар мынандай пікір қалдырып жатыр. Егер Путин сондай ақылды болса, немесе егер Ресей сондай мықты болса, неге олар Сириядан қашып кетті? Неге алақан жайып басқа елдерден көмек сұрап жатыр? Мысалы, Ресейде қару-жарақ таусылып жатыр, сондықтан олар Ираннан көмек сұрап жатыр. Ресейде соғысатын адам қалмады, енді олар Солтүстік Кореядан әскер алып жатыр деп. Қазір мен сіздерге бәрін түсіндіремін. Біріншіден, мен Ресейді бәрінен күшті деген жоқпын. Менің сіздерге айтып жүргенім, Ресей біз ойлағандай, бізге Украинаның, Американың пропагандасы көрсетіп жатқандай, соншалықты әлсіз, түк соғыса алмайтын, бүгін ертең құлап қалатын сондай бейшара халде емес. Ресей соғыса алады, және Украинаға оның шамасы жетеді. Керек болса, олар әлі де 3 жыл соғыса алады. Оларда ресурстар жетіп жатыр. Өкінішке қарай бұл шындық. Бірақ олар бәрінен күшті емес. Ресейдің де осал тұстары бар. Екіншіден, Путин қанша жерден ақылды болсын, бірақ одан ақыл асып түсетін адамдар табылады. Солардың біреуі Ердоған. Путин қанша тырысса да, ешқашан Ердоғандай бола алмайды. Ал енді Шам туралы айтсақ, Ресейдің мұнда тактикалық тұрғыдан жеңілгені рас. Бірақ стратегиялық тұрғыдан олар әлі жеңілген жоқ. Шамның жаңа басшысы Ахмад аш-Шара өзінің сұхбатында біз Ресейдің кеткенін қаламаймыз деп айтты. Ол өзі сөйтіп айтты. Ресей маңызды ел, және ол әлемдегі екінші ең мықты ел болып саналады. Шам мен Ресей арасында маңызды стратегиялық мүдделер бар. Мысалы, Шамның бүкіл қару-жарағы Ресейдікі, және көптеген қуат станциялары Ресей мамандарының көмегімен салынған. Одан басқа, Шам мен Ресей арасында маңызды мәдени байланыс бар. Сөйтіп, басқалардың тілегіне қарамастан, біз Ресейдің Шам елінен кеткенін қаламаймыз. Мен Шамның тәуелсіз бола алатынына және ешқандай қысымға бағынбайтынына сенімдімін. Неге? Өйткені қазір Шам еліне тыныштық керек. Осының алдында Башар Асадтың режимі болған кезде ол жерде тыныштық болды. Асад қанішер диктатор болды, ол өз елін басып жаншыды, репрессиялар жасады. Бірақ ол сол жерде тыныштық орнатты және тепе-теңдікті ұстап тұрды. Ал ол тепе-теңдікті ұстап тұруға оған Ресей көмектесті. Асадтың режимі құлағаннан кейін тепе-теңдік бұзылды, Израиль ең бірінші болып құтырды. Израиль әскері бірден Шам еліне шабуыл жасап кетті, олардың әскери базаларына соққылар жасап, ең ірі қару-жарақ қоймасын жарып жіберді. Және қазір Израильді тоқтататын, оларға тәйт дейтін ешкім жоқ. Оның үстіне қазір күрд сепаратистері көтерілейін деп жатыр. Осының бәрі Шам еліне, жалпы осы таяу шығысқа үлкен қауіп төндіріп тұр. Сондықтан қазір уақытша болса да, оларға сырттан көмек қажет. Және ол Ресей ғана емес. Мұнда Қатар да бар, мұнда басқа да елдердің көмегі бар. Қатар Израильдің Шам еліне басып кіруіне қарсы пікір қалыптастыруда маңызды рөл атқарып жатыр. Олар Израильді елден шығару үшін оған белсенді түрде қысым көрсетіп жатыр. Олармен бірлесіп, мұнда батыс елдері, ақш және басқа да көрші мемлекеттер қатысып жатыр. Олардың бәрі Израильдің бізге басып кіргені қате деп, және сол шабуылға дейінгі жағдайдың бәрін қалпына келтіру керек деп санайды. Қатар бұл ұстанымды қолдап, Құдай қаласа, Израильді біздің елден шығару үшін бар күшін салады. Бұл әлсіздік емес. Бұл көп векторлық, өте көреген саясат. Болашақта Шам елі аяғынан тік тұрып күшейген кезде, онда оларға ондай көмек қажет болмайды. Сол кезде Ресей ол жақтан кетіп қалады. Ал әзірше Ресей қашып кетті деп қуануға бізге әлі ерте. Енді Иран туралы. Иранның Ресейге көмек жібергені рас, бірақ мұндағы басты сұрақ, ол көмек бұл соғыста шешуші рөл атқарды ма, жоқ па? Бұл сұраққа ешкім талдау жасап жатқан жоқ. Иран Ресейге негізінен дрондар мен артиллерия жіберді. Кейбір ақпарат көздерінде баллистикалық зымырандар жіберілгені айтылады. Мысалы, Wall Street Journal сондай мәлімдеме жасады. Одан басқа Reuters агенттігі Иран Ресейге 400-ге жуық Зульфикар және Фатих 110 зымырандарын жіберді деп айтады. Ал енді Sky News агенттігі өзінің бір баяндамасында Ресей Ираннан 140 миллион евроға әртүрлі қару-жарақ, амуниция, әскери техника сатып алды дейді. Оның ішінде баллистикалық зымырандар да бар дейді. Бірақ бұл баяндамада көптеген қайшылықтар бар. Мұнда деректердің көбі қате, сондықтан бұл ақпаратты сенімді деп қабылдауға болмайды. Және ең бастысы, Пентагон да, Украинаның әскери басшылығы да бұл мәлімдемелерді теріске шығарып отыр. ақш-тың ұлттық қауіпсіздік кеңесшісі Шон Совет бұл мәлімдемелерді растаған жоқ. Және Украинаның әскери басшылығы Ресей Ираннан баллистикалық зымырандар алды деп ресми түрде ол ақпаратты растаған жоқ. Және осы күнге дейін Украина қарулы күштері Ресей тарапынан бірде-бір Иран зымыраны Украина жеріне атылған жоқ деп айтып отыр. Осының бәрі нені білдіреді? Шын мәнінде Иранның Ресейге баллистикалық зымыран жіберген туралы мәлімдемелердің бәрі жалған. Оның бәрі сенімсіз дақпырт. Бұл ақпараттық шабуылды батыс елдері Иранға қарсы жүргізіп жатыр. Олардың мақсаты Иранды қаралау, оның беделін түсіру. Мен мұнда Иранды жақтап отырған жоқпын. Бірақ ақты ақ, қараны қара деу керек. Болған нәрсені болды деу керек, ал болмаған нәрсені өтіріктен ойдан шығарған ол енді дұрыс емес. Сонымен Иран Ресейге дрондар жіберді және артиллерия жіберді. Бірақ бұл көмек шын мәнінде соғысқа үлкен бір өзгеріс алып келген жоқ. Өйткені
артиллерияның мөлшері өте шектеулі. Иранда негізінен зымырандар мен дрондар бар, бірақ артиллерияны олар көп мөлшерде өндірмейді, оларға өздеріне ол қажет. Сондықтан Ресейге оның үлкен партиясын олар жібере алмайды. Ал енді дрондар туралы айтсақ, Ресей ол дрондарды негізінен Украинаның азаматтық секторына, өндіріске, инфрақұрылымдарға, энергетикалық секторға қарсы кішігірім соққылар жасау үшін пайдаланып отыр. Жалпы осындай үлкен, кең ауқымды масштабты соғыста дрондар ештеңе шешпейді. Сондықтан мұндағы басты сұрақ, Иранның Ресейге жіберген көмегі бұл соғыста бір маңызды рөл атқарды ма, жоқ па? Шын мәнінде ол көмекті Иран жібермегеннің өзінде де Украина бәрібір жеңіске жете алмайтын еді. Өйткені біріншіден ол көмектің мөлшері шектеулі, екіншіден Ресейдің бұл соғыста жеңілгені Америкаға да, элиталарға да тиімді емес. Оларға Ресейдің аяқта тік тұрғаны маңызды. Сондықтан олар қайткенде де бұл соғыста 2 жыл бойы тепе-теңдікті ұстап тұруға тырысты. Ресейдің күші басым болып бара жатқан кезде олар Украинаға көмек жіберді. Ал енді Украина тойтарыс беріп, Ресей күштерін шегіндіріп жатқан кезде олар керісінше оларды тоқтатып, арттарынан тартып отырды. 2 жыл бойы ақш осындай саясат ұстанды. Естеріңізде болса, 2022 жылдың жаз айларында Украина Ресейді ығыстыра бастады. Содан кейін күз айында екі жақта тепе-теңдік орнады. Содан кейін жарты жыл уақыттай тыныштық болды. Сол қолайлы сәтті пайдаланып, қарымта шабуылға бару үшін Украина Америкадан рұқсат сұрап отырды. Бірақ Америка жарты жыл бойы оларға рұқсат бермей келді. Сөйтіп сол уақытты пайдаланып, Ресей жақсылап күшейіп алды. Сол жерде бекіністер орнатты, өздерінің экономикасын әскери рельстерге қойып, бұл соғысқа дайындығын жаңа деңгейге көтерді. Сөйтіп Украинаның бүкіл әрекеттері бәрі бекер болып қалды. Америка әдейі осылай істеді. Оларға ең бастысы бұл соғыста Ресейдің жеңілгені емес, ең бастысы мұнда тепе-теңдік ұстап тұру маңызды болды. Сондықтан Иранның бұл көмегі шын мәнінде мұнда ешқандай өзгеріс әкелген жоқ. Енді солтүстік Корея туралы айтсақ, олардың Ресейге зымырандар жібергені рас, бірақ Украинаның қарулы күштерінің айтуынша, ол зымырандардың сапасы нашар, олардың дәлдігі өте төмен, небәрі 8% ғана көздеген нысанасына жетеді. Ал енді сіздердің ең жиі айтып жатқан аргументтеріңіз, Ресейдің соғысатын шамасы жоқ, сондықтан солтүстік Корея оларға әскер жіберіп отыр деген. Бұл енді шын мәнінде ешқандай қисынсыз аргумент. Неге десеңіздер, өздеріңіз ойлаңыздар. Солтүстік Кореяның 1.200.000 әскері бар. Ол әлемдегі әскер саны ең үлкен елдердің бірі. Бірақ Ресейге олар небәрі 10.000 адам жіберіп отыр. Бұл ешқандай қисынға келмейді. Неге 1.200.000 адамның ішінен олар 10.000 адам ғана жіберіп отыр? Ол 10.000 адам сол жақта бірдеңе өзгерте ала ма? Ресейдің өзінің Курск облысында 50.000 әскері бар. Оларға сырттан 10.000 адам келіп қосылса, олар ештеңе өзгерте алмайды. Егер ол солтүстік Кореяның ең жақсы дайындалған жасағы болса, соғыста тәжірибесі бар, және олар соғысқа белсене қатысса, мүмкін олар бір нәтиже көрсете алар еді. Бірақ біріншіден солтүстік Кореяның заманауи соғыста ешқандай тәжірибесі жоқ. Олардың соғыспағанына 70 жылдан асты. Екіншіден, бұл әскер қатты әлсіреген, олар ашыққан, жүдеген, олардың қарапайым жейтін тамақтары жетіспейді. Сондықтан оларға ең бірінші денсаулықтарын қалпына келтіру керек. Иә, кәрістердің рухтары мықты, олардың тәртіптері өте жақсы, бірақ оларда қарапайым физикалық тұрғыдан денсаулық жетіспейді. Сондықтан олар қазір бірінші денсаулық жинау керек. Және мұнда ең басты кедергі ол тілдік барьер. Кәрістер мен орыстар бір-бірін түсінбейді. Олар бірлесіп, бірге шабуылға бара алмайды. Мұнда солтүстік Кореяның жасағы негізінен көмекші қызмет атқарып отыр. Және Украинаның қарулы күштері өздері соны мойындап отыр. Олардың айтуынша, солтүстік Кореяның жасағы негізінен алғы қатарда емес, екінші қатарда соғысып жатыр деп. Және олар өздерінің бір кішігірім шағын тобын бөлек бір тапсырмаға жіберген, бірақ олардың бәрі сол жақта қырылып қалған. Өйткені, қайталап айтам, олар заманауи соғыста соғыса алмайды. Украинаның дрондары олардың бәрін атып тастады. Сондықтан бұл соғысқа солтүстік Кореяның жасағы белсенді түрде қатыса алмайды. Олай болса, ол көмектің не қажеті бар? Егер олар дұрыстап көмектесе алмаса, онда неге Путин олардан көмек сұрап отыр? Шындығында Путин ешкімнен көмек сұраған жоқ. Ким өзі бірінші болып көмек ұсынды. Не деп тұр өзі? Мен бұл нәрсені ойдан шығарып отырған жоқпын. Бұл сөзді Американың барлау қызметі айтып отыр. Ал солтүстік Кореяға ол не үшін керек? Ең бірінші, бұл көмек олардың өздеріне керек. Өйткені ертең олар Ресейден қарымта көмек сұрайды. Ал оларға көмек өте қажет. Өйткені оларға Ресейдің ресурстары қажет, мұнайы, азық-түлігі, Ресейдің технологиялары қажет, және одан да маңыздысы оларға дипломатиялық көмек қажет. Әлемдегі ең оқшауланған елге сыртқы әлеммен байланыс орнату үшін, қарым-қатынас орнату үшін Ресей сияқты елдің көмегі қажет. Және одан да маңыздысы оларға заманауи соғыста тәжірибе жинау қажет. Солтүстік Кореяның соғыспағанына 70 жылдан асты. Олардың бүкіл соғыс әдістері ескірген. Енді оларға қазір заманауи соғысқа бейімделу керек. Сондықтан олар осындай шағын отрядты Ресейге стажировкаға жіберіп отыр. Сол себепті оларға қазір сол жасақты ол жерде соғысқа белсенді түрде қатыстырып, сол жақта олардан айырылып қалған тиімді емес. Ол әскерге бұл соғыста артқы қатарда жүріп, тәжірибе жинап, аман-есен елге оралғандар тиімді.
кейін ол тәжірибені солтүстік Корея өзінің әскери әдістеріне енгізетін болады. Сондықтан қазір бүкіл әлем соның бәрін көріп дабыл қағып жатыр. Солтүстік Корея заманауи соғыста тәжірибе жинап жатыр деп қазір бәрі содан сескеніп отыр. Осының бәрі нені білдіреді? Осының бәрі шын мәнінде Ресей ешқандай көмекке мұқтаж емес екенін білдіреді. Иә, соғыстың басында Ресейдің әлсіз тұстары болған, оларда дрондар тапшы болған, бірақ қазір Ресейдің өз дрон өндіретін зауыты бар. Татарстанның Алабұға деген жерінде олар жаңа зауыт салды. Ол зауыт қазір 24 сағат толассыз жұмыс істеп жатыр. Қазір ол зауытта студенттер жұмыс істеп жатыр. Африкадан, Шри-Ланкадан келген 200-ге жуық әйел сол жақта жұмыс істеп жатыр деп айтылады. Оларды Ресей билігі алдап-сулап сол жаққа алып келді де енді құлдық жағдайда ұстап отыр. Осының бәрі шын мәнінде қазір Ресейдің ешқандай көмекке мұқтаж емес екенін білдіреді. Және бұл сөздің дәлелі ретінде Дональд Трамптың риторикасының өзгергенін көруге болады. Осының алдында ол мен соғысты бір күнде тоқтатамын деп айтып еді, енді маған жарты жыл уақыт керек деп жатыр. Неге? Өйткені Трамп Путинге ультиматум қойды, Путин оны қабылдаған жоқ. Осының алдында Дональд Трамп Ресейге Словакияның президентін елші қылып жіберді, өзінің шартын білдірді, бірақ Путин одан бас тартты. Путин қазір Америкадан бұрынғыдай қорықпайды. Ол қазір қатты күшейді. Өйткені қазір Ресей мен Қытайдың, Ресей мен Үндістанның арасындағы қарым-қатынас күшейді. Ресей енді санкцияны айналудың жолын үйреніп алды. Сондықтан қазір оларға ешқандай санкция қорқынышты емес. Сол себепті қазір Дональд Трамп енді Гренландияны, Канаданы, Мексиканы, Панама каналын өзіне бағындырайын деп отыр. Өйткені қазір оған Қытай мен Ресейге төтеп беру үшін ең маңызды мұхит жолдарын, Арктикадағы логистикалық жолдарды, Гренландияның табиғи ресурстарын Американың меншігіне иелену керек. Және Қытай мен Ресейден бұрын соның бәрін Америкаға бағындырып, жақсылап күш жинау керек. Сондықтан оған қазір жарты жыл уақыт керек болып жатыр. Осының бәрі шын мәнінде Ресейдің қазір позициясы күшті екенін білдіріп отыр. Бірақ өкінішке қарай көп адам осыны қазір түсінбей жатыр. Маған көптеген адамдар жазып жатыр, Ресейдің күні бітті, олар енді ары қарай соғыса алмайды, егер тағы да соғыса берсе, олардың экономикасы құлайды, қазір санкциялар Ресейді тұншықтырып жатыр, енді олар ұзаққа шыдай алмайды деп көп адамдар осылай жазып жатыр да. Шын мәнінде санкция дегеннің бәрі өтірік. Ресейдің санкцияға пысқырғаны бар. Олар санкцияны айналудың жолын баяғыда үйреніп алды. Және бүкіл батыс елдер, Америка болсын, Еуропа болсын, оның бәрін бұрыннан біледі, және оған көздерін жұмып отыр. Шын мәнінде санкция деген бәрі көзбояушылық. Ол балаларға арналған ертегі. Не говорите, пожалуйста, что в случае, если он перейдет границу, если он будет убивать, тогда мы введем санкции. Ну, это хуйня, извините, реально. Сенбесеңіздер, мен сіздерге екі факт келтірейін. Иранның Украинаға қарсы қолданған Мухаджир-6 дронда 3 елдің бөлшектері бар екені анықталған. ақш-тың, Жапонияның және Аустрияның. Немене? Және оған қоса Канада 4-ші болып, олардың да сол жерде бөлшектері бар екенін өзі мойындап отыр. Сонда қалай өмір бойы санкция астында тұрған ел оп-оңай басқа елдерден қару-жарақтың бөлшектерін импорттап, соны өндіріп жатыр. Ал енді солтүстік Кореяның баллистикалық зымырандарында 5 елдің компоненттері анықталған. Ол ақш, Ұлыбритания, Швейцария, Жапония және Қытай. Сонда қалай әлемдегі ең оқшауланған ел, ең көп санкция салынған ел оп-оңай осы елдерден өздеріне қажетті бөлшектерді, электрониканы импорттап, қару-жарақ өндіріп жатыр. Және сол елдердің бәрі оған көз жұмып отыр. Мен сіздерге айттым ғой, соғыс деген ол бизнес. Санкция дегеннің бәрі өтірік, оның бәрі ертегі. Бізге осындай ертегіге сенгенді қою керек. Бізге балалықты қою керек. Пропагандаға сенбей, соның бәріне алданбай, кішкене көзімізді ашып, сауатымызды арттыру керек. Менің мақсатым сол. Менің мақсатым Ресейді, Путинді мақтау емес. Ресей пропагандасын жеткізу емес. Кейбір көрермендер маған жазып жатыр, сен Ресейдің пропагандасын қазақ тілінде жеткізу үшін қанша ақша алып жатсың деп. Бұл енді мүлдем күлкілі. Ондай сандырақ жазудың қажеті жоқ. Бұл нағыз паранойя. Менің мақсатым ешқандай пропаганда емес. Сіздерге сәл болса да ащы шындықты жеткізіп, көздеріңізді ашып, кішкене сауаттарыңызды арттыру. Бірақ сіздердің жазған пікірлеріңізді оқып мен кейде түңіліп кетемін де. Қоғамның әлі де қандай саяси сауатының төмен екенін көріп, қоғамның әлі терең ұйқыда екенін көріп, мен кейде түңіліп қаламын. Бірақ мен бір нәрсені түсінемін. Маған әлі көп жұмыс істеу керек. Біздің қоғамның көзін ашу үшін, оны ояту үшін маған әлі біраз жұмыс істеу керек. Бүгінге айтатыным осы. Егер бұл видео сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар. Егер сіздерге осындай контент қызық болса, арнаға жазылыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше.